Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін бізде қазақ әдебиеті сабағы, сабағымыздың тақырыбы Махамбет Өтемісұлы. Ақынның өмір сүрген дәуірі, ерекотқа ер салмай, онар күн, қызғыш құс өлеңдері. Сабағымыздың мақсаты ақынның өмірі мен шығармашылығы туралы түсіндіру, ерекотқа ер салмай, онар күн, қызғыш құс өлеңдерінің мазмұнын талдау, көркемдік ерекшеліктерін ұғындыру, тақырыбы, жанр және маңызы жайында айту. Слайдымызда көрсетілгендей Махамбеттің өмірі туралы хронологиялық кесте берілген. Махамбет Өтемісұлы қазақ әдебиетінің, қазақ халқының тарихында жалпы ерекше орын алатын ұлы тұлға, ол әрі ақын, әрі батыр. Махамбет Исатай бастаған шаруалар көтерілісі, бәріміз білетініміздей, тарихта 1836-38 жылдары ішкі бөкей ордада болған шаруалар көтерілісі. Төменде Махамбетке байланысты хронологиялық кесте сызылған. Дәптеріңізге орындаймыз. Махамбет туралы ұлы адамдардың пікірі. Белгілі заманымыздың заңдар жазушысы Мұхтар Әуезов Махамбет қазақ ақындарының ішіндегі ең бір күштісі. Махамбет жырлары өз заманындағы ең қанды, ең әсерлі сөз, көпшіліктің өз үні, өз тілі, өз арман талабы. Бүкіл 19 ғасыр әдебиетінде қимыл мен күрес жырын Махамбеттей жырлаған ақын болған емес. Алды да, арты да бір өзі дейді. Болмаса жазушы, сыншы Зейнолла Қабдолов Абайға дейінгі қазақ поэзиясында Махамбеттен асқан ақын жоқ. Бұл шындықты әр қазақта, бар қазақта мойындап болған дейді. Махамбет ақын ғана емес, батыр, жырау, күйші де. Оның өлеңдерінде батылдық, өткірліктен. Содан да болар, оның өлеңдері еңсе түскен адамның жанына қуат деп, жігерін жанды. Махамбеттің әкесі Өтеміс шешен би адам болған екен. Махамбет өз өлеңдерінде Өтемістен туған 10 едік, онымыз атқа қонғанда жер қайысқан қол едік дейді. Өзге замандастарында емес, Махамбет өте өжет, батыл болып өскен. Ол мұсылманша хат таныған кейін орысша да сауатты болған. Махамбеттің осындай шешендігін, ақындығын ерте байқаған Жәңгір хан оның өз жанына қалдырып, сарай ақыны етпекші болады. Алайда Жәңгірдің бұл мақсаты орындалған жоқ. Себебі ақын ордада жүріп, қарапайым халыққа жасалған небір қиянаттар мен зұлымдықтарды көріп, ханның жанынан кетіп, онымен ашық күреске көшеді. Жәңгір ханның озбырлықтарын ашып көрсетіп, өлеңдер жазып, аяусыз сынға алып халықтың сөзін тілей бастайды. Белгілі жазушы Сәбит Мұқанов Махамбеттің тамаша ірі адамгершілік қасиеттерінің біреуі ол досына жанын қияды. Досының дәрежесін өзінен жоғары ұстап, досының атақ-абыройын, жігер қайратын өзінің алдына сала, өзінен жоғары көтере сөйлейді. Махамбеттің ондай досы Исатай Айманов. Өз өлеңдерінде айта кеткендей, Махамбетке байланысты көптеген өлеңдерін жазған. Исатай басшы, мен қосшы деп. Исатай қаза болғаннан кейін өзінің досын қатты қайғыра отырып, көптеген өлеңдерін қалдырған. Тарланым, мұнар күн деп өлеңдері, мінгені Исатайдың ақтабан-ай деп Исатайды жоқтаған өлеңдері бар екенін білеміз. Өз басына келгенде дейді, Махамбет аса сыпайы адам. Ол өзін еш уақытта көтере сөйлемейді. Жауына мейірімсіздігін айтқан ғана болмаса, мен пәлен бітірдім деп мақтанбайды. Ал Исатайдың істерін, ерліктерін сипаттап айтқанда, Махамбеттің сөздері нөсер жауындай ақтарылып, аруаға қосып кетеді. Көтерілісті басқаруда Исатаймен бірдей бола тұрып, Махамбет өзін Исатайдың қасында кіші санайды деп жазады жаңағы Сәбит Мұқанов. Енді мына слайдқа назар аударыңыз. Марфуға Шапиянның сүйегі 17 жыл жәшікте жатқан Махамбет батыр деген мақаласы маған қатты әсер етті. Мен сіздерге назарларыңызға ұсынбақшымын. Өз мақаласында Махамбеттің өмірі қандай трагедияға толы болса, өлімі де сондай қайғылыға толы дейді. Жан жолдасы Исатайдан айырылу өзін бассыз қалған дегенде сезінген ақын жаңағы өз өлеңінде «Ау қызғыш құс, қанатын қатты мойның бос, Исатайдан айырылып жалғыздықпен болдым дос» деп қайғыра жырлайды.
алайда Махамбет Исатай қаза болғаннан кейін Махамбетті өлтіртпекші болып жаңағы Баймағамбет Айшуақ сұлтан оның артына шамал түскен жаған Махамбетті өлтіру үшін егер арнайы жасақ құрып, батырды тірідей ұстап әкелген адамға 1000 сом, басына келгенге 500 сом деп арнайы сыйақы тағайындайды. Ақын бәріміз де білеміз, тарихта ол көтерілісте емес, өзінің отбасында қара шаңырағында қаза тапқан. Оның бүгінде сүйегі сол Атырауда Қарағой деген жерде жерленген. Сол жерде ақынның мазары бар. Ақынның өліміне байланысты қылмыстық іс жүргізілген. Орынбор шекара комиссиясының Баймағамбеттің үстінен арыз жазылған. Сонда жаңағы сотта Махамбетті 2 әйелінен алған жауабында былай деп баяндайды. Осыдан 12 күн бұрын Тамар руының старшыны Төлеев, Ершті Есенқұл бөлімінің азаматы Өтеулин және өз ағайынымыз Нұралиндер және 12 адам Жайық пеш Өтемістің үйіне келіп, Атай руының биі Мауыттың 4 жылқысын және олардың құнын қайтаруын талап етеді. Махамбет бұл талапты орындай алмайтындығын білдіреді. Осы жөнінде әуелі дау туады. Келген адамдар Махамбеттің Баймағамбет Айшуақтың алдына жауап беруін, олармен бірге жүруін талап етеді. Бірақ Махамбет одан бас тартады. Киіз үйдің ішінде әуелі керіс, одан кейін апыр-топыр алыс-жұлыс басталды. Жанжалдасумен барлығы ұмар-жұмар алысып сыртқа шықты. Осы кезде Нұрайын Махамбеттің қолын қапсыра ұстады. Өтеулин оның басын қылышпен төбесінен қап тұрды. Махамбет мерт болды. Жасақшылар оның басын қылышпен шауып алды. Анадайда ат қазықтың түбінде Махамбеттің денесі қалды. Оның үстінде киімі дал-дұл жыртық, басы жоқ. Қоңыр топыраққа қызыл қаны тамған жылы денені құшақтап, жылап, еңіреп бала-шаға болып біз қала бердік. Келген қанішерлер сандықтағы ақшамыз бен заттарымызды 8 жылқы 4 түйеге қоса Махамбеттің басын алып, Хасен мен Бітімайды тұтқындап, Елек өзенінің бойындағы Баймағамбет Айшуақтың ставкасына кетті деп жазылған екен. Байқағанымыздай, Баймағамбет адамдар әдейі өлтірген. Тек Орынбор шекара комиссиясы Айшуақтың хатына сүйенсек, Махамбет қорғаныс ретінде жасалған шоқпар соққысынан жазатайым қаза тапқан деп шешім шығарған екен. Тіпті осы Махамбетті өлтірген үшін Баймағамбет сұлтанға патша үкіметін арнайы шақырумен Петербургке барып, ол қасиетті Анна орденімен марапатталған екен. Іштеріне кек қатқан ақынның туысқандары патшадан қайыр жоқ екенін түсініп, сұлтаннан кекті өздері алмақ болады. Махамбеттің бажасы Асаубай Құдайкеұлы Петербургтен қайтып келе жатқан Баймағамбетті 1847 жылы 30 наурызында Елек өзенінің паромымен өтіп келе жатқан жерінен күтіп алып, паромның арқанын қиып жібереді. Суға құлаған 5 адамның біреуі ғана тірі қалады. Етшенді Баймағамбет суға батып кеткен. Міне Махамбеттің туыстары қанішер Баймағамбет сұлтаны осылай өшін алған екен. Ал Махамбеттің басын туыстары Баймағамбет сұлтанның жылқышысына сұрап алып, қайта көмілген тауып денесінің жанына жерлейді. Патшалық Ресейге түгелдей отарланған кейін кеңес үкіметінің құрамына кірген Қазақстанның батыс өңірінде уақыт өте келе Махамбеттің жерленген жері ұмытылады. Тек 1958 жылы Орал облысына шығармашылық іс-сапармен барған Тайыр Жарух пен Қажы Жұмалиев Орал өңірі газет арқылы Махамбеттің қабірін білетін жан бар ма деп елшілеріне сұрау салады. Сонда қабірді білетін Тайпақ ауданының тұрғыны Құрақ Бектұрған деген азамат шығады. Оның 3-ші атасы Бектұрған Исатай мен Махамбет қарулы көтерілісіне қатысқан достар екен. Ол баласы Тәшенге, Тәшен өз ұлы Дінмұхамедке Махамбеттің бейітін көрсетіп кетіпті. Ал Дінмұхамед ақсақал баласы Құраққа Махамбеттей адамдар еш уақытта ұмытылмайды, ұмытуға тиісті де емес. Күндердің күні оның жерленген жерді іздейтін адамдар табылар. Сондықтан балам, мен Махамбеттің басына тобылғы тігіп кеткелі тұрмын деп. Дінмұхамед ақсақал өз қолындағы және Құрақтың қолындағы қамшылардың сабын қайысына ажыратып, тобылғысын Махамбет сиратының бас жағы мен аяқ жағына көмеді. Баласына тобылғының шіремейтінін ескертеді. Осыны Қажы Жұмалиев пен Тайыр Жарух әңгімелеп берген Құрақ ақсақал Қаройдағы ескі қабірлер арасынан Махамбеттің бейітін тауып алып, басындағы 1951 жылы көмілген қамшының тобылғы
туралы сақтарын тауып көрсетеді. Солай Махамбеттің қабірі 1958 жылы қайта табылған. Бірақ ең сорақысы дейді, 1966 жылы Ноэл Шаяхметов деген антрополог Махамбеттің бет бейнесін жасау мақсатымен Махамбеттің қабірін қазады. Махамбеттің қабірінде жатқан Махамбеттің басын қазып алады. Сонымен Махамбеттің бас сүйегін алып Алматыға әкеліп, 1967 жылы оның скульптуралық мүсінін жасайды. Ал ғалым Мәскеуге көшерінде Махамбеттің сүйегін салынған құрапты Алматыда тұратын апасының үйінің жертөлесіне тастап кеткен. Тек 1983 жылы Атырау жұртшылығы Махамбеттің сүйегін алдыртады. Арада 17 жыл өткеннен кейін қара жәшіктің жертөледе жатқан Махамбеттің бас сүйегін алдырып, бұрынғы орнына Атырау өңірінің Қарағой деген жеріне Махамбеттің денесінің қасына жерлеген екен. Не ақын бостандық жолында қандай қиыншылық көрсе де, бүгінгі тәуелсіздік Махамбеттің орындалған арманы. Ақынның аңсаған тәуелсіздікке жеткен бүгінгі ұрпақ оның өлеңдерін, оның жырларын оқып, бойына қуат алады, жігерін жаны. Не мақалада осылай деп баяндалады екен. Енді ары назар салайық. Төменде слайдта көрсетілген бұл Махамбеттің шығармалары, Махамбетті шаруалар көтерілісі картасы және Махамбеттің кесенесі Атырау өңірінде Қарағой деген жерде жерленген. Және сіздерге бүгінгі тақырып бойынша 10 сұрақ беріледі. 10 сұраққа жауап береміз. Және инсерт картасын толтырамыз. Бүгінгі тақырып бойынша не білеміз, не білдік, нені білгіміз келеді. Және егер тапсырма отқа ер салмай, мұнар күн қыс өлеңдерін оқып мазмұнын талдау, дауылды жырлардың дауылға жыршысы атты ой толғау жазу. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.